Уже 10 жыл өтті ғой, сені қазір ешкім де танымайды. Бар, ізде жұмыс. ДШ-дан беретін ағайларың бар ма? Пенсияға қазір шықпайды олар, әлі жас. Мен сені бос емес, бір креслода отырған шығар десем. Ойбай, мынау экскаватордың ковшы ма, айналайын ау? Кім бұл? Тау адам бұл. Өткенде бір жігітпен келіскенбіз, жарысамыз, кім жеңіледі, сол машинаны береді деп. Ключ на ключ. Не істеп отырсыңдар, жағаласпай? Менің балам Нұрислам. Танысып қой, Бейбіт ағаң. Арал ер жетті. Соған өзің сияқты спортқа баулып, білген үйрететін азамат керек. Е, жас балалар, тұрыңдар. Дүйшентай ботам, осы ірілікке ғасырлар бойы зорға жеткен әулеттің қызымын да. Саған байға тиіп, бәрін с нуля бастайтын желание жоқ.